Ассалаумағалейкум, ағайындар! Рамазан айы құтты болсын, оразаларыңыз, ниеттеріңіз қабыл болсын! Мен бүгін сіздерге көшеттерді қалай отырғызу жайлы айтатын боламын. Жомарт бау-бақша каналына жазылыңыздар, тіркеліңіздер, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Ағайындар, мынау шабдалы көшеті. Қай көшетті алсаңыз да, олардың отырғызылуы бір-біріне ұқсас болады. Біз бүгін шабдалы көшетін алдық. Мына шұңқырды қазып, дайындап қойдық. Шұңқырды қазғанда, достар, мән беріңіздер. Шұңқыр мына отырғызылатын көшеттің тамырына расчеттап қазылу керек. Тамыр үлкен болса, үлкен қылып диаметрін, кіші болса, кішілеу қылып қазу керек. Өйткені отырғызылатын көшеттің тамыры шұңқырдың қапталдағы стенкілеріне асты, астыңғы тамырлары қайырылып қалмауы керек. Қапталғы тамырлары да астыда еркін жатуы керек. Шұңқырда астына кішкене су құямыз, топырақ, жұмсақ топырақтардан саламыз. Осы жерде дайындап қойған шіріген көңдеріңіз болса, астына салып жіберсеңіз, өте жақсы болады. Сосын отырғызғанда мынаған мән беріңіздер, достар. Міне, мына жерде көзі деген болады. Сол жердің бетінде қалуы керек міндетті түрде. Ол өйткені тал сол жерден демалады. Егер ол көміліп кететін болса, отырғызылатын көшет ұстамай қалуы мүмкін. Соған мән беріңіздер, достар, жердің бетінде қалдырып кетіңіздер. Жайлап көмеміз, астына жұмсақ топырақтардан салған жақсы болады. Сосын көшетті отырғызғанда тағы да мән беретін нәрсе, достар, көшетті кішкене құбылаға қарап, сәл еңкейттіңкіреп отырғызған дұрыс болады. Өйткені әр нәрсенің бір сыры бар демекші, ол да талдың, жеміс ағашының ұстап кетуіне пайдасы тиюі мүмкін. Жақсылап көмеміз жеміс ағашты. Міне, көзі жердің бетінде қалды. Мән беріңіз, сол жердің бетінде қалуы керек. Соған мән беріңіздер, достар, көміп жібермеңіздер. Сосын кішкене құбылаға қарай сәл қиялатыңқырап отырғызған дұрыс болады. Жеміс ағашын құбылаға қарай сәл қиялатыңқырап, еңкейтіңкіреп ексеңіз, ол да ұстап кетуіне пайдасы тиеді. Жақсылап көмеміз, астын жақсылап нығыздаймыз. Міне, құбылаға қарай сәл еңкейттірдік, көзі де жердің бетінде қалды. Астына, міне, жарты шелектей суды құямыз. 3-4 күннен бір суарып тұрсаңыз да болады, тал ұстап кеткенше. Жомарт бау-бақша каналына жазылыңыздар, достар, лайк басып, комментарий жазып, қазақша арнаға қолдау білдіріп отырыңыздар. Келесі видеоларда кездескенше, аман сау болыңыздар, достар!